Пенсимантолдың оқиғасы. Бір күні бір құдық болыпты. Сосын кейін Пенсимантон оған келсе, бір әжей алдынан итеріп өтіп кетіп, бір теңгесін салыпты. Сосын кейін Пенсимантон оған күліп, ахаха, теңгем болмайды ғой депті да. Сол кезде бір аяқ киімін түсіріп кетті, оны киіп алыпты да, зытыпты. Соң Пенсимантон оған қарап таң қалып қапты. Сөйтіп аузын ашып қалып қапты да, сол кезде тағы бір адам оған теңге тастапты. Сосын кейін оған велосипед түсіріп беріпті, ол зытыпты. Соң Пенсильмантон қатты көңілсіз болыпты. Сосын ол құдыққа бір теңге тастауды өзіне бұйырады. Ол ойланып қалады, мен тастайын ба, мен тастаймын ба деп. Мал байлығым болсын дейді. Таси салады. Түседі, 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 астына түседі да, ана адамның басына түсіп кетеді. Сол кезде оған тоқпақ. Сол кезде қайтадан астыға түсіріп тастайды. Сол кезде күшті адамдар міне қайтадан оған теңге түсіріп береді. Сосын кейін мына кісі бір ваннаның бір бәлесін түсіреді. Сосын кейін оған тағы мол байлық береді. Сосын кейін Бесенмантон бүкіл үйіндегі заттармен өзінің киім кешектерін шешіп алып лақтырып жібереді. Сол кезде бір тиынға жынданып кеткен Пенсильмантон қатты жынданады. Маған көп нәрсені бер деп айтады. Сол кезде ол осындай ұрғылайтын тоқпақ береді. Сол кезде ол осы жақсы екен деп Пенсильмантонның оқиғасы аяқталады. Бір кезде Пенсильмантон кәмпит жеуді қалайды. Оған кәмпит жеймін деп айтады. Сол кезде оған Пенсильмантонға жасыл қарындаш бір не ақша сызып береді. Оны алған Пенсильмантон қарап, оны жыртып тастайды. Маған кәмпит алып бер дейді. Кәмпит қой ол дейді. Сосын Канди деген бір магазин ашылады. Сосын оған қарап, мен бір кәмпит алайын деп айтады. Ақша керек оған дейді. Сол кезде ұялып өзінің ақшасын береді. Бірақ да ол жыртылып қалған ақша еді. Жарты ақшаға ешқандай кәмпит келмейтін болды. Ол қуанбай үйге жылап қайта берді. Сол кезде бір бала жүгіріп барып кәмпит алып келді. Сол кезде Пенсильмантон оған таң қалып қарап, былай-былайға жалықтап қарап, барып зытты. Ол баланы бір ұрып көзін көгертіп, кәмпитін өзі жей бастады. Сол кезде оның бір жақын ағасы оған кәмпитті бер деп айтты. Бірақ да ол кәмпитті тауысып қойған еді. Сосын кейін оның быт-шытын шығарып, Пенсильмантонды айырып тастайды. Сосын кейін ол өзінің ақшасын беріп, өзі де күн таңқан болып жыртылып кетеді. Сөйтіп оған күліп, ана кәмпит сатушы қарайды.